Assalomu alaykum. Qayg'irib ko'ngil aytamiz. O'rni to'lmas qaza, qayg'ili xabar. Tirkelmagan nag'iz ata jut eriklarining qo'ldovchilari, mushosi bo'lib kelgan Qalmirza Xaliqulo og'amiz tug'an jiyinidan ayrilibdi. O'rni to'lmas qaza. Jab-jas yigit xalqına Bergenden berer mol Kazakistan'dağı osu spor salasındağı atı tanımal azamat ayağı astınan kırşından kıyılıptı. Qalmirza Xaliqulo ağamızğa qayğırıp köngül aytamız. Qalmirza ağamız Kazaktın nağız ulçul, nağız ulçandı azamatı, ədiletçil, aqiqatçil adam. Qıtayda ülken oblıstık Oturkananın bas dergeri, bas mamanı olgan sol kizmetin tastap, aylığında, enbeginde, neticesinde tastap, otanın üçün enbeg etemin dep kelgen adam. Jäne enbeg etti de. Jäne ol kisinin tağ bir enbegi adamzat tarihinde altın әріппен jazılıp kalatın enbegi var. Äyeli Tursunay Ziyaudin kızın arzdanıp jürüp Kıtaydın lagerine kutkardı. Tursunay Ziyaudin kızı Қытайда бір емес екі мәрте лагерге отырған және бір отырғанда 8 ай 9 ай отырған адам. Тұрсынай Зиялдыңқызы сол лагерде жатқан кезде Қалмырза Қалығұлы нағыз ата жұрт еріктілеріне келіп арыз берді. Және қаншама бізге көмек берді. Қалмырза Қалығұлының сол тынбай арыздарының нәтижесінде Тұрсынай Зиялдын түрмеден шықты, Қазақстанға келді. Қазір Қазақстаннан ол кісі визасын ұзартудың әрегінде жүр. Бұл жерде бір нәрсе, Тұрсынай Зиялдын ол біздің жеңгеміз, қазақтың келіні, бірақ ұлты ұйғыр. Қытай тарихында лагерде жатқан 2 миллион ұйғырдың ішінен түрмеден шыққан 4 ақ ұйғырдың біреуісі сол. Түрмеден шыққан 4 ақ куәгер бар. Қазақтардағы куәгерлер мыңдап саналады түрмеден шыққандар. Ұйғырдан 4 ақ куәгер болды. Соның біреуісі дүниеге әкелген, яғни бүкіл әлемге ұйғыр халқы көріп жатқан қорлықты дәлелдеуге үлес қосқан адам Қалмырза Қалығұлы. Тұрсынай Зиялдын жеңгеміздің өзі қорқып, со жақтағы туыстарымнан алаңдаймын. Ол жерде тағы менің 5-6 бірге туған қарындас әпке інілерім бар дегенде Қалмырза ағамыздың айтқан сөзі әлі есімізде. Сенің халқыңның мыңдаған, жүз мыңдаған небір ғұлама зиялысы түрмеде өліп кетті. Жүз мыңдаған діндар ғұламаң нақақ сотталды. Небір жастарын қыршыннан қиылды, қалаларын қаңырап қалды. Сонда сенің ана 5-6 туысыңның жаны солардан артық па деді. Осы сөзді айтқанда мен бармын қасында. Мен бұндай адамшылдығы күшті, адамгершілігі күшті, адамды құқық сана сезімі күшті адамды бұдан ілгері көрген емеспін. Сенің 5-6 туысың өлсе өлмей ма? Бірақ ана 100 мыңдап нақақ өлген өзіңнің отандастарыңды, ұлтыңның ұландарына құтқармайсың ба? Сен шындықты айтпайсың ба? Басыңды қатерге тікпейсің ба? Деді. Сені де мен басымды қатерге тігіп, сен түрмеден алып шықтым, ата жұртқа арыз беріп, бүкіл дүниені шулатып. Енді сен ана артта қалғандарды құтқаруға тиіссің деді. Осы сөзді айтқанда менің көзіме жас келді. Шынында солай. Ол кісі туыстары бар, туғандары бар, қауіп бар, оларға қысым салу әбден мүмкін. Сол қауіпке қарамай, арыз беріп, Құдай қосқан қосағын құтқарды. Қаншама ел бұғып қалды, бәле болады, шатақ болады деп. Ал енді сол қосағы түрмеден шыға салған кезде осы ақылды айтты. Мен әрине ол заманда тұтқындалудан бұрын жеңгемізге айттым, таңдау өз еркің, зорлық жоқ. Куәгерлік беремін десеңіз өз еркіңіз, куәгерлік бермеймін десеңіз өз еркіңіз дедім. Себебі қытайшылдар маған жала жауып тұрған кез. Серікжан кейбір адамдарды әйтерлік көрмейді деген. Сол Қалмырза Қалығұлы ағамыз, қазақтың батыр ұлы, қайсар ұлы, қайтпайтын адамзаттық деңгейдегі осындай тарихқа ықпал еткен бүкіл адамзат медиасына аты шыққан адам. Сол жеңгеміз
Тұрсынай Зияудың қызын өзі құтқарды және Тұрсынай Зияудыңға ақыл айтып, міне бүкіл әлемге Қытайдың фашистік концлагерін ашты. Тұрсынай Зияудың өз ұлтының төрт тірі куәгерінің біреуі. Екіншісі сол Қазақстандағы Гүлбахар Джелелова қарындасымыз. Ол кісі де батыр. Қытайдың қылмысын әлемге ашып жатыр. Ол осы Шонжыда туып өскен адам. Қазақстанның Шонжысында. Қытайлар нақақ. Қазақстанда туып өскенде қарамастан, ол нақақ түрмеге қамаған. Бұл екі адам да Қазақстанмен қатысты адам. Біз Тұрсынай Зияудымызды жеңгемізге, Қалмырза Қалығұлы ағамызға қайғырып көңіл айтамыз. Қазақ өзінің бір мықты спортшысынан айырылды. Орын толмас жоғалды. Мықты болыңыздар, бекем болыңыздар. Марқұмның жаны жәннаттық болсын. Алла Тағала алдынан жарылқасын. Екінші қайғылы хабар. Тұрсынжан Есенәлі. Атажұрттың ең ескі мүшелері, ең ескі қолдаушысы. Тұрсынжан Есенәлі ол да батыр. Ол да өзінің туған апайынан, туысынан айырылды. Қытайда. Бара алмайды. Ол жақ келе алмайды. Топырақ сала алмайды. Біз Тұрсынжан бауырымызға қайғырып көңіл айтамыз. Туысқанының жатқан жері жәннаттық болсын. Құдай Тағала мейіріміне шапағатына бөлесін. Тұрсынжан оның батырлығы қайсы? Тұрсынжанның батырлығы ол бүкіл әлемге, бүкіл адамзатқа Қытайдың фашистік концлагерінде мәжбүрлі еңбек, яғни құлдық еңбектің бар екендігін дәлелдеген бірінші адам Гүлзира Әуелқан қызының жұбайы, қосағы, күйеуі. Гүлзира Әуелқан қызын арыз беріп жүріп, Құлжа қаласындағы, яғни Іле Қазақ автономиялы облысындағы Жафаң дейтін құлдық зауыттан, айлық бермейтін, мәжбүрлеп күні-түні 16-17 сағат жұмыс істететін, құлша істететін және жұмысшысының барлығы қазақтармен ұйғыр болып келетін Жафаң дейтін киім-кешек зауытынан құтқарып шыққан осы Тұрсынжан Есенәлі. Тұрсынжан туралы біздің нағыз атажұрт фильмде түсірді. Фильмнің режиссері Тілек Ниязбек. Тұрсынжанның үйіне біз фильм түсіргелі бардық 2018 жылдың декабрьдің 31 күні. Жаңа жыл келгелі тұрған. Сол күні 4-5 фильмнің жаңағы сюжеттерін бөлек-бөлек түсірдік. Мен әбден ұйқы басқан Тұрсынжанның кішкентай қызын көтеріп алып, жаңағы видео сөйледік. Қорықпаңдар, жуырда шешен келеді дедім кішкентай қызына. Құрттай қызы бар. Және Тұрсынжан айтты, жуырда әйелін келеді. Тынымсыз арыздан Қытай әзір қорыққаннан әлемге ақталып жатыр. Ол лагер емес деп. Енді сендер тынбай арыздан Қытайдың қылмысын ашасыңдар. Бір отбасы екіге айырылған міндетті түрде халықарада сөздерің өтеді. Қытай ақтала алмайды, бір отбасын екіге айырып қойып дедім. Айтса айтқандай, араға бірнеше апта салмай Гүлзира Әуелқан қызы түрмеден шықты. Тұрсынжанның кішкентай қызы бар, құрттай, қара домала. Мен өз құшақтап түскен видеоларым, фотоларым бар. Біздің жігіттер кейін салса салар, осы монтажға қосар. Сол 18-дің декабрьдің 31 күні сол қызды құшақтап тұрып видеоға түсіп сөйлеген бір лекциям болды кеткен сол заманда. Тілек Ниязбек фильм түсірді артынан ол туралы. Сонда кішкентай қызға мен Тұрсынжан күндеге барыз береді бізге. Тілші бүгін Францияны келеді, ертең Германия, кейде бір Германияның екі тілші келеді, Америкадан саусылдап күндеге жатыр. Жаңағы қытайшылдардың үрей ұшқан кезі жаңағы, жанталас күнде арыз, бізді күнде тергеп тексеру көбейіп кеткен кезі мына тілші қайдан келді? Ей, барды өзің сұрашы бар. Сыртқы істер министрлігі аккредитив берген, рұқсат берген тілші мен қайдан білейін оны? Ол жаңағы әбілезіп жіберді ма дей ма оттап жаңа қытайшылдарда күні түні мақала жазып оттап жатқан кезі. Әбілезімді білмеймін, мен тек Қытайда қазақ мәселесін көтеремін, басқа саяси тақырыпқа кірмеймін. Бастық атырмаңдар дейтін кезім. Көп өтпей ұсталдым ғой содан кейін, білесіздер. Сонда да кішкентай қызға көтеріп Тұрсынжан күнде келеді үйге, ата жұртқа. Бүгін мына тілшіге сұхбат ертең, ей сосын айттым күнде шапқылайсың, анау шелек жақ. Алыс 100 бәлен километр. Сен осы біздің бір жігіттер бір қолайлы бір
жатақхананын комнатасын таптық. Сонда тұршы болды. Ана ақтан үйім ешкім жоқ, басқа осы. Бір тал қызымен қалды ғой. Екі қызымен әйел Қытайда қамалып қалды. Сен осы жақта сол күнде келген тілшіге күнде сұхбат бер. Сонда ана кішкентай қыз айтады ғой. Жоқ, әке, біз үйден кетпейміз. Алматыға сабылсақ сабылайық. Егер шешем түрмеден шығып Қазақстанға кетіп қалса, үйге келсе біз жоқ болсақ қалай болады? Шешем бізді таба алмай қалады ғой деп айтады. Сонда ана баланың сенімі 100% сенімді болып тұр ғой шешесінің келетініне. 100% бізге сенім артып тұр, Құдайға сенім артып тұр. Айтса айтқандай шешесі келді. Гүлзира әуелхан қызы қазақтың батыры. Гүлзира әуелханның бүкіл адамзатқа сіңірген еңбегі әлі толық бағаланбай тұр. Мен ол туралы мақала жазамын, әлі жариялаймыз. Гүлзира туралы көп дүние шықты. Мысалы, Гүлзира әуелхан қызы берген сұхбат бойынша Гонконгтың жаңағы әчкей бір телеарнасы түсірген Inside of the Nanny, жаңағы жоқ түрменің ішіндегі өмір деген фильм бар ғой, сол міне 5 мәрте халықаралық сыйлық алды. Соның ішінде Гүлзира бар, Гүлі Омархан бар, Халима бар, көп адамдар бар, қаншама адам сөйледі оның ішінде. Сол Гүлзира әуелхан мәжбүрлі еңбектің күнде бір теңге тиын тебен беріп қоятын, мәжбүрлеп 16-17 сағат жұмыс істететін сол құлдық зауыттың сырын әлемге ашқан. Гүлзираның еңбегі ерен, ондай мәжбүрленді құлдық еңбекті әлемге ашқан басқа Гүлзирадан жаңа біріншісі соның. Сондықтан ол концлагердің қылмысын ашқан. Мына Америкадан жаңа Трамптың әйелі қолынан батыр әйел сыйлығын алуға тиісті болса, осы үшінші ретте батыр әйел сыйлығын алатын бір қазақ болса, сол Гүлзира әуелхан болуға тиіс. Майк Помпео менен Трамптың әйелінің қолынан сыйлық алды ғой Сайра Мұсаутбай. Тура сонда еңбегі бар Гүлзираның. Тура сонда еңбегі бар. Ол да алуға тиіс. Себебі мәжбүрлі еңбекті әлемге ашқан сол. Мен Гүлзира әуелхан қызына және Тұрсынжан Есенәліге Қытайда қайтыс болған туыстар үшін қайғырып көңіл айтамын. Тұтас ата жұрт қайғырып көңіл айтады. Бекен болыңдар, ол күнде алыс емес, барамыз ол жаққа да, Құран оқимыз, қабірінің басын зиярат етеміз, ол жақта екі қайырып қалған туыс туғанмен жүздесетін күнде алыс емес. Бір жақсы күн келе жатыр. Бүкіл адамзатқа, бүкіл адам баласына демократиялы бір жақсы күн келе жатыр. Тұтас ата жұрт сіздермен бірге, тұтас тіркелмеген, тіркелінбейтін нағыз ата жұрт еріктілері сіздермен бірге. Бәріміз аман.